семейде 28 мұнан астам адам жер алу кезегінде тұр бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте абай облысының ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының сан анзорабаев айтты оның сөзінше семей бойынша жеке үй құрылысы үшін жалпы ауданы төрт 2 гектар болатын 12 тұрғын үй алабы қарастырылған қазірде олардың құрылысын инженерлік желілер және құралдармен қамтамасыз ету үшін үш кезеңге бөлінген инженерлік бұл инженерлік коммуникациялық инфрақұрылыммен қамтамасыз етілген құрылыс аймақтары олар ұшақтар комсомол кенті тұрғын алабы екінші кезең инженерлік коммуникациялық құрылыммен қамтамасыз ету үшін ең аз қаражат салуды қажет ететін құрылыс аймақтары бұл ақсай тұрғын үй алабы үшінші кезеңдегі құрылыс аймақтары бұл инженерлік коммуникациялық инфрақұрылыммен қамтамасыз ету үшін үлкен күрделі салымдарды талап ететін құрылыс аймақтар қазірде мұндай тоғыз тұрғын үй алабы бар брифинг барысында қаланың сол жағалауында бой көтеретін құрылыс жұмыстары туралы да айтылды абай облысының ауыл шаруашылығы және жер қатынастары бөлімі басшысының айтуынша бұл тұрғыда қажетті шаралар қолға алынған семей семей қаласының бас жоспарына сәйкес қаланың сол жақ жағы жағалауында құрылыс жұмыстары қарастырылған менің білуімше бүгінде жоба әзірленген қаланың оң жақ жағалауындағыдай сол жақ жағы жағалауда құрылыс басталады біз бұл ретте құрылыс тығыздығын ескердік мысалы жеке тұрғын үйлер маңында он соттық жерде бес қабатты үйдің бой көтеруі дұрыс емес міне осы сияқты жағдайлар орын алмау керек сондай ақ биыл кезекте тұрған төрт жүз жетпіс сегіз адамға ұшақтар және комсомол кенттерінен жеке тұрғын үй құрылысы үшін жер беру жоспарланған биыл жетпіс бес жер учаскесі берілген ал қалғаны рәсімдеу үстінде шолға сұлтанмахмұдова нұрлан оразалин семей телеарнасы